Перспективалы жоба. Жезқазғанға жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының премьер-министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр келді. Ол Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбекпен бірге Ұлытау облысын құруға дайындық барысымен танысты. Здесь планируется именно строительство 27-этажных жилых домов. Это квартира 2319. Роман Склярдың назарына болашақ әкімшілік орталықты салу жобасы ұсынылды. Алдын ала егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы әкімшілік ғимараттар, тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар кешенін қамтиды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары мемлекеттік және құқық қорғау органдарын орналастыру жоспарланған бірқатар әкімшілік ғимараттарды қарап шықты. Олар орналасқан үй-жайлар жөндеуді қажет етеді, ал кейбір мемлекеттік органдар үшін әлі де ғимараттар табу қажет. Барлық мүмкін нұсқалар ұсынылды. Нысандарды аралағаннан кейін премьер-министрдің бірінші орынбасары Ұлытау облысын құру мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Өңір әкімі Жеңіс Қасымбек қаланы облыс орталығы деңгейіне дейін дамыту міндеті тұрғанын атап өтті. Кадр мәселесі де ерекше маңыздылыққа ие. Біз қосымша 384 штат бірлігін бөле отырып, жергілікті өкілді органдар штатының және ұлттық экономика атқарушы министрлігінің құрылымы бойынша ұсыныстар ұсындық. Қазіргі уақытта облыста бір мемлекеттік қызметшіге жүктеме 428 адамды құрайды. Бұл ретте Ұлытау облысына 439 штаттық бірлік қажет. Президентіміз халыққа жолдауында Абай, Ұлытау, Жетісу облыстарын құруды ұсынды. Осы аймақта Ұлытау облысын құру көптен күткен, рухани жағынан өте маңызды шешім. Халық бір ауыздан қолдады. Мемлекет басшысының алға қойған тапсырмаларын толық көлемде және сапалы түрде орындауымыз керек. Естеріңізге сала кетсек, 16 наурызда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында орталығы Жезқазғанда орналасатын жаңа Ұлытау облысын құру бастамасы туралы айтқан болатын. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-арна.